Нью-Йорк Таймс басылымының арнайы бас мақаласы. Пекин зор секіріп, кері шегінуде. Бұл мақаланы сіздерге бірнеше басылымнан қосып отырып, қорытындылап аударып жеткіземіз. Мақаланың негізгі жарияланымы Американың Radio Free Asia басылымында, яғни Азат Азия радиоблогында жарияланған. Бұл туралы мақаланың тағы бір бөлігі атақты Wall Street Journal сайтында жарияланған. Бұл сайтты WSJ деп іздеп табаласыздар. Екіншісі New York Times басылымындағы мақаланы nytimes.com деп іздеп табаласыздар. Мақаланың жарияланған уақыттары 2020 жылдың 22 ақпаны. Мақалаға қысқаша түсіндірме. Пекин зор секіріп кері шегінуде деген сөздегі зор секіру кезінде Мао Цзэдун заманында Қытай компартиясы зор секіріп ілгерілеу деген ұран менен 10 жылда Англияны, 15 жылда Американы басып озамыз деген болатын. Сонда ауыл қыстақтың барлығында қарапайым топырақ пештерде темір қортамыз, болат қортамыз, сөйтіп Англия мен Американы басып озамыз дейтін коммунистердің солақай теріс саясатының арқасында Қытай билігі зор шығынға ұшыраған болатын. Бұл сол Қытайдың солақай саясатын кері мағынасынан түсіндіріп отыр. Яғни Пекин зор секіріп кері шегінуде деп айтылады. Аталмыш мақала Beijing's Great Leap Backward деп басталады. Яғни Пекиннің бұл жерде leap деген атқау, ырғу, секіру мағынасы. Great Leap деген кезінде сол Мао Цзэдунның зор секіріп ілгерілеу деген жаңағы саясатына қойылған шетелдік аударма. Енді backward, яғни артқа қарай көткейін шегіну деген мағынаны білдірсе керек. Енді бұл мақалада Пекиннің жуырда Wall Street журналының үш журналистін қуып шыққандығына қатысты біраз баяндамалар айтылады. Сіздерге соны жинақтап аударайық. Мақаланың New York Times басылымындағы авторы Брэд Стефенс. Осы ат бойынша да іздеп табаласыздар. Brett Stephens. Мақала Beijing's Great Leap Backward. Ендіше бұл мақаланы сіздерге қазір қысқашалап аударамыз. Стефенстің бұл мақаласында Пекиннің, яғни Қытай билігінің Wall Street журналының тілшілерін Қытайдың шекарадан қуып шығуы оны Мао Цзэдун заманда, тіпті онан да қараңғы түнек заманға кері қайтарады деп айтылады. Ол мақаласында еске ала отырады. Өзінің осыдан біраз жылдар бұрын Пекиндегі кезінде Қытайдың сыртқы істер министрлігінің бір жоғары лауазымды мансаптысының қатаң сынына және сөгісіне ұшырағандығын, мәжбүрлі түрде ұшырағандығын еске алады. Ол сол кезде Wall Street журналының енді осы орысша айтқан кезде Wall Street, ал ағылшынша айтқанда Wall Street журналының шетелдегі бөлімінің арнайы маманы болып жұмыс атқарған, яғни эдитор, редактор болып жұмыс атқарған, оның қылмысы Қытайдан шетелге қашып кеткен ұйғырлардың көсемі Рабия Қадыр туралы арнайы мақала жазғандықтан Қытайдың сыртқы істер министрлігінің жоғары лауазымды мансаптысының қатаң сөгісіне ұшырағандығын ашына отырып еске алады. Стефенстің жазуына қарағанда Қытай билігі Wall Street журналының үш журналистін Қытайдан қуу арқылы Wall Street журналында жарияланған China is the real sick man of Asia деген мақаладан кек алып отыр дейді. Бұл мақаланы аударайық. China is the real sick man of Asia. Бұл Қытай Азиядағы шын мәндегі науқас адам дейді. Яғни Қытай Азияның науқасы, Қытай Азияның сырқаты деген
тақырыптағы адам. Енді бұл енді Қытай билігінің шында жүйкесіне тиетін сөз. Білесіздер, ертедегі жапондар Қытайды жаулап алған кезде Қытайға Дуңя Пингфу деген ат қойған. Оны Қытай жазуында Дуңя Пингфу деп, жапондар оны өз жазуын шоқиды, бірақ мағынасы бір. Білесіздер, Жапонның мынау иероглиф жазуы мен Қытай жазуының жазуы бірдей болғанмен оқылуы екі бөлек, кей бір 2000-ға тарта иероглифінің мазмұны бірдей, кей иероглифінің мазмұны ұқсамайды. Мысалы, таң деген иероглиф Қытай тілінде сорпа дегенді білдіргенмен, жапон тілінде монша дегенді білдіреді. Ал осы Дуңя Пингфу деген сөз Шығыс Азияның ауруы деген сөз. Шығыс Азияның жаңағы науқас адамы, аурушаң адамы дегенді білдіреді. Шығыс Азияның әлжуәзі деп аударуға келеді. Енді осы атқа жаңағы Қытайлар өте сезімтал. Себебі бұл олардың бір ұлттық намысын оятатын сөз. Бірақ бұл жерде China is the real sick man of Asia дейді. Яғни Қытай Азияның шын мәніндегі әлжуәзі деп отыр. Бұл мақала Қытайдың жүйкесіне қатты тиіп отыр. Аталмыш мақаланы Америкадағы үлкен ақылмандар орталығы Hudson институтының зерттеушісі Уолтер Руссел Мид жазып отырған. Яғни Уолтер Руссел Мидтің жазуыменен Wall Street журналында жарияланған. Мақаланың тақырыбы шын мәнінде адамның назарын аударады. Бірақ бұл Қытайлардың ұлттық намысына тиіп те отыр. Енді бұл жердегі ағылшын тіліндегі sick man дегенді кәдімгі науқас адам, немесе науқас адамдар sick man деп, немесе науқас әйелдер sick woman деп айтуға болады. Науқас адам деп. Бірақ бұл Қытайлардың жаңағы алдына Азия деген сөз қосылған кезде, Азияның науқасы деген сөз естілгенде Қытайлардың ұлттық намысы оянып кетіп отыр. Себебі бұл атауды оларға кезінде Жапон жаулаушылары Қытайды жаулап алып, Қытайды қынадай қырған кезінде қойған ат болатын. Бұл енді Қытайлардың ұлттық намысын жаңағы өздерінің бір намыс қойлығын түртіп кетсе керек. Ал енді Стефенсонның жазуында жоғарыдағы Уолтер Руссел Мид жазған Hudson институтының арнай зерттеушісі Уолтер Руссел Мидтің Wall Street журналында жариялаған бұл мақаласында ешқандай да нәсілшілдік жоқ. Яғни ешқандай расизм жоқ бұл жерде. Бұл жерде Қытай нәсілі немесе Қытай ұлтына қарата бір нәсілдік, тектік, топтық кемсіту идеясы жоқ деп жазады Стефенсон. Бұл мақала өте дәлелді түрде осы жаңа коронавирус ауруының Қытай билігінің, Қытай жүйесінің өте әлсіздігін әшкерелегендігін ғана дәлелді түрде түсіндірген деп ақтайды Стефенсон. Стефенсонның жазуынша Wall Street журналы менен New York Times басылымын білетін адамдардың барлығы білетін бір ақиқат, олар ақпарат, яғни жаңалық пенен жаңағы саяси шолуды бұл мүлде бөліп, қатаң түрде мүлде бөліп қарайды. Себебі саяси шолу, саяси жаңағы түсіндірмелер, анализдер ол бөлек, ақпарат бөлек болады. Шын мәнде Пекиннің Wall Street журналын жаңағы басылымын журналистерін қууы бұл Мид жазған ақпаратпенен ешқандай қатысы жоқ. Солай болса да Қытайлар бұл жерде бір саяси құрбандық тапқысы келді. Бұл жерде ақпараттың шынайлығы немесе оның дұрыстығы ешқандай рөл ойнап тұрған жоқ. Бар болғаны олар Америкадағы Wall Street журналынан кек алмақшы. Сөйтті дағы олардың журналистерін қуды деп айтады. Анығында бұл Қытайдың өзінің саяси жүйесінің әлсіздігі. Олар осындай қысымдар арқылы өздерінің әлсіздігін және жаңағы Мидтің көзқарасының дұрыстығын дәлелдеп отыр. Стефенстің жазуына негізделгенде коронавирус ауруы Қытай билігінің ең терең қабатындағы жүйедегі әлсіздікті көрсетіп отыр. Яғни Қытай билігі баспасөз еркіндігінен, яғни ашық медиадан, ақпарат еркіндігінен қатты қорқады деп жазады. Сіздерге Wall Street журналынан және New York Times-тың басылымынан бірнеше ақпараттан қорытындылай отырып аудардық. Естеріңізге сала кетейік, бұдан бұрынғы лекциямызда да Қытайлар осы
шетелдік тілшілерге ескерту беру мақсатында жаңағы журналистерді қуа бастағанын, тіпті қараңғы бір маузудың замандағы сияқты есік терезесін қымтап алатын заманға кетіп бара жатқандығын айтқан болатынбыз. Бұл анығында журналистерді қуғындау, тілге жаңағы бас кеспек болса да тіл кеспек жоқ деген ұғымға қарсы жұмыс істеу, ақпараттың еркіндігіне тыйым салу, ойды құрсаулау, тілді құрсаулау, бұл анығында диктаторлық режимнің, диктаторлық жүйенің бірден бір белгісі. Дәл қазір Қытай өзіндегі сұмдық оқиғаларды шетелден, әсіресе батыс ақпаратынан жасыру үшін осындай сойқан шешімдерге барып отыр. Аталмыш журналистердің қуылуы туралы біздің тағы да бір лекциямыз бұдан бұрын айтылған, бұл арада қайталамаймыз. Нағыз ата-жұрт еріктілерінің YouTube және Facebook аккаунттарынан, басқа да аккаунттарынан іздеп аларсыздар. Біздің YouTube аккаунтымыз өзіміздің соңғы латыншамыз бойынша ата-жұрт Қазақ Human Rights деп аталады. Жақша ішінде Серікжан Біләш деп латынша жазсаңыздар болады. Немесе қысқартып латынша ата-жұрт деп жазсаңыздар да шығады. Ата-жұрт деп жазғанда бірнеше канал шығады. Сол бірнеше каналдың ішінде Жақша ішінде Серікжан Біләш деген каналды тапсаңыздар, біздің ресми каналымыз, яғни нағыз ата-жұрт еріктілерінің каналы. Латынша ата-жұрт, соңғы латыншамыз бойынша ата-жұрт деп іздесеңіздер болады. Нағыз ата-жұрт еріктілерінің телефонын қысқаша жариялайық. Бекзат 8-707-604-7396, Әбілхайыр 8-775-666-11-23, Дәулетжан 8-701-178-68-68, Тілек 8-702-639-88-82, Гүлжан 8-707-280-58-78, Сейт 8-747-141-23-26, Қалман 8-707-853-12-41, Меллатқан 8-702-778-49-93, Нұрғали 8-707-1416-41-50, Қалмұрат 8-707-942-62-31, Қапар 8-701-382-01-90, Ермек 8-707-738-63-55, Оралбек 8-702-564-62-22, Ғалым 8-707-455-90-90, Самат 8-708-491-77-43, Серікжан 8-775-084-55-33. Бұл аудионы үздіксіз бір-бірлеріңізге таратыңыздар. Қытайдың коронавирус туралы ақпараттарымыз алдыда тағы да жалғаса түседі.